Бүгін біз өзіміздің сыныбымызбен, яғни 7-ші Б сыныбымен ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың туған күніне орай «Мен өмірді жырлау үшін келгенмін» атты поэзиялық кешін өткізгелі жатырмыз. Бұл кеште оқушылар өздерінің сол ақынның өмірі жайлы мәлімет алады, сонымен қатар өлеңдерін мәнерлеп оқиды, сахналық қойылымдар қояды, және де сол кісінің сөзіне жазылған әндерді орындайды. Бүгін біз сыныптастарымызбен бірге Мұқағали Мақатаевтың туған күніне орай кеш ұйымдастырдық. Ол кеште біз Мұқағали Мақатаевтың әртүрлі өлеңдерін оқып айтамыз, әндерін жаттаймыз. Бүгінгі поэзиялық кеште мен өзімнің сыныптастарыма сәттілік тілеймін. Мен бүгін өзімнің өлеңімді оқимын және басқа сыныптастармен хорда айтам, басқа айтатын ештеңе, өзімнің сыныптастарыма сәттілік тілеймін. Take a look around me, taking pages from a magazine. Been looking for the answers ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? I think they got it all wrong. We just gotta hold on and on and on and on. 'Cause we're gonna be legends, gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary, it's about to be legendary. This is what we came for, and we couldn't want it anymore. We could never turn back now, got to leave it all on the floor. Been dreaming of the payoff, through the struggles and the trade-offs. Fighting tooth and nail on the way up. Tell them the truth, but they think it's just made up. And I think they got it all wrong, but we just gotta hold on and on and on and on. 'Cause we're gonna be legends, gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary, it's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends, gonna teach them all a lesson. Got this feeling in our souls we carry, it's about to be legendary. Hey! Oh, oh. Бақыт деген не өзі? Бақыт деген не өзі деп бастады топ таласты. Бірі оны үйден іздеп, бірі қырдан арасты. Бірі айтады, бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегінше киіпсің, бақыттысың емес пе? Бірі айтады, жоқ, бақыт деген қолың жетпес мансап қой. Жұрттан көрі жүрсең ерек, соның өзі жақсат қой. Бірі айтады, бақыт деген жүйрік мініп той тойлау. Ісің болмай кебеңменен, қарның тойса карта ойнау. Бір айтады, бақыт деген адал жар мен перзент қой. Ынтымаққа ырыс келген, олды соған ермек қой. Пікірлердің таласына осылай мен жолықтым, бақыт адам баласына. Келмес оңай сонықтым. Безбеймін мен баладан да, байлықтан да, жардан да. Мансап жетпес бір адамға үлестіріп алғанда. Үміт үзбей іздейді олар, таңдап сол бір жақұтты. Оны алыстан іздемегім, жүректен тап бақытты. Білмеймін Хауам еді, Евам еді, әйтеуір қазір қыздар көп әдемі. Десе де қызық көзді Қытай қыздан, қазақ қыздың ботадай көз әдемі. Жер бетінің қыздарын қатар қой,
жаным, қазақтың келін деген шен әдемі. Біз мұрынды біздің қыз тұрған кезде, тау мұрынды тау қызы неге әдемі. Орыстың бетіндегі секпілінен, қазақтың бетіндегі мен әдемі. Жер бетінің қыздарын қатар қойсақ, біздің елдің қыздары ең әдемі. Партадан қолсыздық аспанға, жаңа өмір бастауға, жетеміз біз асқарға. Партадан қолсыздық аспанға, жаңа өмір бастауға, жетеміз біз асқарға. Қазақ тілі, физика, алгебра, химия, ең алғашқы еркелік сабақтардан қашқанбыз. Күлім қаққан класстар, жүзінен шашқан қыз. Естен кетпес көктемім, жүрегімнің жыр әні, ақ күмбезді мектебім, бақытымның тұрағы. Қарасымен шамаң жоқ таласуға, ей өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпіні барасында, желгесің, түсесің қарасуға. Құйын қуған қаңбақтай аласұра, ей өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересіңде жоқ оған аласың да. Мені тастап толқындар ағасың ба, толқынданып өміріп барасың ба? Шаң шығарып бізден құйындаған, барасың ба өміріп қиындаған? Сыйын маған, ей өмір, сыйын маған, сыйындалам мен сені, бұйыр маған. Армысыздар, ақынын аялап, азаматын ардақтаған алаш жұрты. Шындықтан туған шынайы поэзияның иесі. Қазақтың қара өлеңіне ешкімге ұқсамайтын, өзгеше рең, өшпес бояу беріп, қайталанбас құбылысқа айналған мұзбалақ ақын Мұқағали Мақатаевтың туған күніне арналған «Мен өмірді жырлау үшін келгенмін» атты поэзиялық кешіне қош келдіңіздер. Бүгін ереуіл атқа ер салып жүріп, егеулі найза қолға алып жүріп, еңгу жер шалып жүріп, ойраны шыққан ғасырлар мен ойы тілеген, дәуірлерден көрген патша құдай сыйындым, тура басса өзіңе, жау жағадан алғанда, жат көрінбес көзіме деп күңірене толқыған. Ескі мен жаңаны, батыс пен шығысты жалғаған ғаламдық биікке көтерілген, мәңгілік сарындардың шалқар кеңістігіне шыққан қазақ жыры Мұқағали үні болып сан атауын қозғауда, Мұқағали мұңы болып жүректерге сапар шегуде. Бүгін естіп құлақпен, естіп көңіл қайра бір сілкініп, ұлы музаның сырлы сазына шомылары, меңіреу шыңдарға тілі бітіп, бедеу қырларға үн қонары, қошқар мүйізді қазақтың қай-қайдағысы есіне түсері, жазғында тұлпары туып, көгінде қыраны қалқыры, жаны жадырап, көңіл шалқыры ақиқат. Ұланымын Қарасаз деп аталатын ауылдың. Туған жылы 1931, құрдасымыз Шәмілдің. Жұмысың кім? Еркекпін, және дағы тәуірмін. Партияда барсың ба? Жоқпын, бірақ коммунистік көзқараспен қараймын. Шыққан тегін? Шаруамын, бар тірлікте оны бағалы санаймын. Білімің ше? Орташа ғой, алайда жоғарыға балаймын. Ана тілің? Қазақша, қысылғанда орысша да немісше де тағы бар. Қайда істедің? Мұны еңбек кітапшамнан танып ал, оқымаған дипломсыз демесек, бір басынан бар мамандық табылар. Міндеттісің бе әскерге? Міндеттімін. Біздің әлі жас кеуде, жауынгер ұлымын ғой, жанын берген Мәскеуге. Сөгіс алып көрдің бе? Ол жағына періштедім дей алмаймын мен мүлде. Ойлы қырлы болады ғой бұл өмірде мүлк ету. Ол бір езді ғой,ездің әлі ердің де. Шетелдерде болдың ба? Болғаным жоқ, олар маған тұрғанда жоқ қол бұлғап. Қалсам болды, өлсем болды жайыммен, осы отырған орнымда. Мекен жайым? Мекен жайым жер менің, жерде жүрген ақын деген пендемін. Қалам қағаз уақыт бертек аздаған, мен өмірді жырлау үшін келгенмін. Мұзбалақ ақын Мұқағали Мақатаевтың өмір жолынан сыр шертетін бейнебаянға кезек берейік.
Егер бір кездерде менің өмірім, шығармашылығым әлдекімнің көңілін аудара қалса, оларға былай дер едім: менің қымбатты достарым, егер сендер шынымен менің өмірбаянымды, шығармашылығымды зерттемек болсаңдар, онда мен не жазсам, соның бәрін түгел оқып шығуды ұмытпағайсыңдар. Менің өз өлеңдерімнен бөліп қарамауларыңызды өтінем. Естеріңізде болсын, менің жеке өлеңім өзінше ештеңе құрамайды. Ол поэма аспекті бір тұтас, басы және аяғы бар. Ол кейде күлімдеген, кейде түңілген жанымның үніндей. Сондықтан мен өзімнің менім арқылы жасырып жақпай өмірімнің шежіресін жасап шықтым. Жанымның басқа жүректерге өз сәулесін түсіруге тиіс мұңы мен қуанышы бәрі сонда. Адам өмірінің бақыты балалық шақ. Балалық шақ бақытсыздықпен өтсе, санасы бар пенденің бүкіл ғұмырына ақау түскені. Мұқағали ертесейді. Әкесі соғысқа аттанып бара жатқанда, Мұқағалиды бауырына басып тұрып, бүкіл отбасын баласына аманаттап кетеді. Әжесі қиын мен анасы Нағиманның да сенгені өзі болды. Шаруаға ерте пісіп, еңбекке де ерте араласты. Буыны да бекімеген балаға бүкіл отбасына тірек болу оңайға түспейді. Әкесінен майданда ерлікпен қаза тапты деген қара қағаз келеді. Аңыздардан тере жүріп масақты, рас, көзімізден жасақты. Бірақ сол бір дауыл жылдар, от жылдар бәрімізден бір батыр жасақты. Арманшыл бала көп оқыды. Абайдан бастап әлем әдебиетінде құмарлан оқыды. Мұқағали 17 жасында үйленді. Сүйген жары Лашын 21 жаста болатын. Лашынмен Шибіт ауылында жұмыс істеп жүрген кезінде танысады. Екеуі қия басыспасқа, қиянат қылыспасқа серіктесті. Пай өмір, өтесің ау бір күні, қиясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай өмір, өтесің ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сенде біз, кетеміз ау, әй кетеміз пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда далан ау, бәрімізден қаладау. Өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Мұқағали 45 жыл өмір сүрді. Ол адамдықты жырлады, адам болып қалуды көкседі. Жылдар өте, жаңа ұрпақтар келеді. Біздің әрқайсымызды өз орнымызға солар қояды. Ежелден солай болды, келген солай болады да, бола береді де. Мен өзім жайында мынаны айтам. Мен 21 ғасырдың ұрпақтарының құрдасымын. Бәлкім, одан әрідегі ұрпақтардың туысымын да. Қошемет көрсетіп қойы. Мұқағали Мақатаевтың өлеңдері, жыр шумақтары ғасырдан ғасырға жалғаса береді. Мұқағали Мақатаевтың есімі жалпы қазақ баласына, жыр сүйер қауымға ыстық екені сөзсіз. Ақынның өзі айтқандай, оның өлең жырлары өлген жоқ. Олай болса, мұзбалақ ақынның поэзиясына кезек берейік. Поэзия менімен егізбедің. Сен мені сезесің бе, неге іздедің? Аллахтан талада сені іздедім. Қара ұтқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім кездескен адамдардан. Бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сені іздедім жоғалған замандардан. Сені іздедім досымнан, қасымнан да. Ақша бұлттан іздедім жасынан да. Сенбе дедім ақ нөсер ашылғанда. Қызыл жасыл шұғыла шашылғанда. Көкжиек пен көкжиек қосылғанда.
Махаббаттан іздедім сағыныштан, арманымнан іздедім алып ұшқан, сәттерімнен іздедім жарылысқан, сені іздедім жадырау жабығыстан, сені іздедім зеңбірек күрсілінен, күннен, түннен, гүлдердің бүлшігінен, қуаныштан түршігу күрсінуден, жүректердің іздедім дүрсілінен, сені іздедім сезімге ұшарықтан да, минуттерден іздедім сағаттан да. Сені іздеймін тағат бар ма? Сені маған егіз ол жаратқан ба? Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілім мен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түнілсем де, қасиетті тілімнен түнілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ кел дағы отал менен. Түтін түтет өсірбі көгере бер, немерелер көбейсін шөберелер. Жадында ұста, жақсылық күтпегейсін, от емес оқыстасан менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытты жаратар ма? 3 күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Тау дейтін алып жүрек ана туған, мен таулықпын, таудан мен жаратылғам, кекті сүтін емі бе жеткенмін, қуат алып қыранның қанатынан. Мен таулықпын, таудан мен жаратылғам, бұл көкеніп, жай отын ала туған, күн алғашқы сәулесін маған шашып, маған кеткен еді қама туған. Таулымын, тау менің дәубесігім, мен оның әуесімін, сәулесімін, асқа шында жетпейді бесігімді. Бөғамын ақтып сәлдесінің, мен таулықпын, таудан мен жаратылғам. Тау деген ана туған, аға тұлғам, тауға бар, көкке ұшып кетсем екен, ұстап алып қыранның қанатынан. Ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға, мен болмасам болмайын сол аман ба? О тәңірім, неткен жан қайрылмайтын, жүрегі етсем бе, әлде қоладан ба? Ғашықпын, қайтып оны жасыра алам, бір алтын оның әр тіл шашымаған. Сағынайын, таусыла сағынайын, сағынышқа жаралған ғашық адам. Шарықтап қолым жетпес көкте күнге, ақ қанат құсым менің кеткенің бе? Шарқырып бар ғаламды шыр айналып, мәңгілік сен іздеумен өткенім бе? Сарғайған сағынышқа батып толық, бар үміт, бар сенімді шашып болып, өтермін сірәді мен бұл өмірден, мәңгілік қалармын мен ғашық болып. Көрем таң нұрын, аязы қыстың аяулы жаздың тарым. Алтынға мейлі толмая қойсын сандығым, ырзамын саған тағдырым. Шашаған шақта шақырып сені жекпе-жек, басыма менің бақыттан басқа төкпе деп, тағдырым саған жүріппін босқа өкпелеп. Өшпесте етіп өмірін жазған бұл заңын, түсінбей кейде тосырқап менің жүр жаным. Кеудемде мына өзің сыйлаған бір жалын, лапылдап жатыр тағдырым саған ырзамын. Өмір өтесің ау бір күні, тиясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір өтесің ау бір күні, болмағанда жүрмегенде сен де біз, кетеміз ау кетеміз пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір деген ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезінде, сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда даланау, бәрі бізден қалады-ау. Өмір деген тағатсыз қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Не сыйлайды, не береді келер күн, не де болса тірі тұрсам көрермін. Желідегі құлынымын мен елдің, көгендегі қозысымын мен елдің. Не сыйласын, несін берсін ел маған, тұрсақ екен елім де аман, мен де аман.
таулар, менің таусылмайтын бақытым, ал ырысым, ұланғайыр кең далам. Не істемекпін, алтын, гауһар жақұтты, оларды іздеп өткізбеспін уақытты. Мен бақытсыз бола қойман сірәді, туған елім болса екен бақытты. Дәмеңе де сыйламасын келер күн, сый көрмей-ақ суалармын, сөнермін. Туған елім тұғырында тұрса екен, әрі қарай көрермін. Құста болғым келмейді, қанатым бар, күмістен жаратылған. Сәби болғым келеді, сәби болғым, мұн өмірден хабарсыз жаңа туған. Отта болғым келмейді, жылуым бар, керек пе жылыныңдар. Әлди болғым келеді, әлди болғым, күн сәулесі ойнақтап тұлымында, отыратын анасы құлыным деп. Қанаттанып өмірге ұшарымда, кесілмесін бәрі бір тұсауымда. Сәби болғым келеді, сәби болғым, сәбиі жоқ ананың құшағында. Тар бесігі кең жаһан тарылмаған, біреуге бар, біреуге табылмаған. Сәби болғым келеді, сәби болғым, ана сүті аузынан арылмаған. Арулар, асыл жандар, шуақ боп шашылғандар, қуат боп тасынғандар, құшақ боп ашылғандар. Арулар, асыл жандар, арулар, асыл жарлар, арулар, әрбір үйдің шаңырағы, әрбір үйге от болып жағылады, әрбір үйде таң болып батты дағы, әрбір үйге сәуле болып жамырады. Жимайдау бір шашылған шуақтарын, саясына келеді-ау шуақтағын. Жамандыққа қиярсың қалай ғана, жайнаған бір үйдің шырақтарын. Арулар, асыл жарлар, сағыныштар, өтініштер, құшақтар, жалыныштар. Жеп көрсе олар жүрегім мұз жасайды, жақсы көрсе балқытып жанына ұстар. Арулар, аялылар, ардақтылар, өмірдің жылуы боп қалмақ бұлар. Арулар, тіршілікке күре тамыр, өмірді бір-біріне жалғап тұрар. Әке, сенің жасыңнан асып барам, кезі келгенде тасып далам, кезі келгенде жасып қалам. Мына өмірге бәрібір ғашық балам. Құралаған емеспін қуаныштан, қуаныштар алдымда құрақ ұшқан. Бір арыстан өмірден өткенімен, өмір сүріп келеді бір арыстан. Өкінбе, әке, отың бар сөнбей тұғын, ол мәңгілік жанады көрмейтінім. Ұрпағың бар ерменен ер намысын, тірі тұрса қолынан бермейтұғын. Шыдай түс, шыда тағы, шыдамдыны мына өмір ұнатады. Үміттің құланияқ құлатаны, әйтеуір бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгініңе. Өмір болмайды түнілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып қатын бар жүгіруге. Түсінемін жанының ауырғанын, шыдадың ғой, шыдай тұстағы. Шыдай тұстағы шыға. Тау құлатқан тасқынын ағысына, кір жуытпай кіршіксіз намысына. Қары суға болады, алысуға. Бүгін менің туған күнім ой бәлей, мына адамдар неге жатыр тойламай? Пакет жасап берер едім өзім-ақ, тәңірдің бір жарытпай қойғанай. Мына дүние неге жатыр үндемей, алаулатып тойын шоғын үрлемей. Құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атын үндемей. Мына жұртқа жақпадым ба әлденен, бекер өмір сүргенім бе әлдемен. Халқым, сенің қасиетіңді білем деп, босқа өмірім өтті мекен әуремен. Айтамын деп қуанышын мұнымды, басқа арнаға бұрдым бәлде жырымды. Мен бәрібір өзін менен бір болам, өзегіне тепсен дағы ұлымды. Тойланбасын не тейін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ ой тейін. Қаламымды берші маған бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін. Қошемет көрсетіп қояйық, жарайсыңдар балалар. Мұқағали Мақатаевтың сазды лирикалық өлеңдерін оқыған сазгерлер үлкен әсерде болады. Мұқағали өлеңдеріне көптеген әндер шығарылды. Бұл Мұқағали өлеңдерінің өте бір нәзіктігі. Сазгерді ән салуға жетелеп, өмірге талай тамаша ән әкелді. Олай болса, Мұқағали Мақатаевтың сөзіне
сөзіне жазылған «Бақыт» деген әні орындайтын сыныбымыздың ару қыздары Айғаным, Латифа, Зере. Қошеметтеп қарсы алыңыздар. Сондықтан да өлсе өлер Мұқағали Мақатаев, өлтіре алмас алайда өлеңді ешкім деп, адамның ішкі жан дүниесінің, нәзік сезімінің, оның күшті құштарлығын шынайы да әсем бейнелей білген ақын өлеңдерінің мәңгілік қазына. Келесі кезекте ақынның өлеңдерін сүйіп оқитын кеш қонақтарына да кезек берейік. Республикалық Мұқағали Мақатаев оқуларының аудандық кезеңінің жеңімпазы 8-ші А сынып оқушысы Айбота Ақниет пен ақынның өлеңдерін
3 сынып оқитын жас бүлдіршін 3-ші В сынып оқушысы Түсіпова Інжуді қошеметіп ортаға шақырамыз. Кірпікке кір жуылпай құндақтаған, мына өмір, мына дәуір қымбат маған. Бұл ғасыр сірә менің жүрегім-ау, тынысын қыбыр етпей тыңдатпағам. Бұл ғасыр менің жүрек сағатымдай, тамырым бірге онымен соғатындай. Амалсыз, абайсызда қалғып кетсем, ғасырым бірге ұйықтап қалатындай. Мына дәуір менікі, мына ғасыр, минут сайын керемет ұлан асыр. Мәңгілікке ғасырың бара жатса, бірге кетпей қалайша тұраласың. Тыным алмай тыңдаймын сырласыңды, тынысын бағам менен несі жасырды. Сірә біздің ұрпаққа қиын болар, мәңгілікке жөнелту бұл ғасырды. Өмір жайлы сұрай берме сен менен, өмірді мен әлі зерттеп көрмебем. Өмір жайлы білгің келсе қартқа бар, қан майданнан жалғыз ұлы келмеген. Жесір келін бір нәресте көрмеген, жетім шалды бала орнына тербеген. Өмір жайлы не түсінем мен деген, өмір жайлы сұрай берме сен менен. Өмір жайлы білгің келсе қартқа бар, өмірде кей кеткен, өлмеген. Жалған айып таңылғанда көлденең, ақиқаттың аппақ туын бермеген. Содан сұра өмірді. Нені көрді, нені сезді, не білді? Неге ақылды ақымақтан жеңілді? Біреу жылап, біреу неге көңілді? Содан сұра өмірді. Қошемет көрсетті. Мұқағали, қазақтың қара өлеңі құдіретім. Онда 1941 жыл ақпандатқан, сыртта аяз, ауылымызда аққа жапқан. Үңіреген үрей тұр соғыс дейтін, алапат аспан жерді аттандатқан. Аттан деді, ол ертең аттанады. Аттанады еңбектің ақ табаны, күрегінің орнына қару алып, жауынгердің рөлін атқарады. Ол ертең аттанады. Жартай тұр шар аспанда тозған таға, үскірік үрлей ме, әлде қозғалта ма? Әжем жүр туған жердің топырағын, тұмарғып тігіп жатыр бөз қалдаға. Ол отыр, аямай-ақ ішіп алған, санасы мазалайды күшті арман. Аттан әке, таныс қой күрес саған, күресу керек қой күші бар жан. Неге бізге үмітсіз тезіресің, аттан әке жолыңнан кешкесің. Кеудесінде шыбыны бар банырлар, тауып жейді сенсізден несі бесін. Қалай сені жұбатамын аңырана, сау қайтсек тәңіріңе жалнана. Мына отырған иеміз құласа егер, саған жар әке бізге табыла ма? Жалынған ғазиз анам сұрап қалған, жоғалды сол бетімен бірақ дарман. Сенбеймін әкең өлді дегенге мен, себебі ол үйімізден тұраттанған. Мұқағали, қазақтың қара өлеңі құдіретім, онда бір сұмдық сыр бар естілмеген деген болатын. Бүгін сондай сұмдық сыры бар жыры Аққулар ұйықтағанда поэмасынан қойдырғаймыз. Осы поэма жөнінде Тұманбай Молдағалиев ақын былай дейді: сендерге де, маған да бұл поэма мұң тарту етеді. Бірақ бір бастап оқығаннан кейін тастай алмай соңына дейін бірақ оқисың. Бейне бір басқа күй кешесің. Көкірегінде ән ұялап, жырмен тербелесің. Көз алдыңнан жетім көлдің ерке аққуы баласы үшін дүниенің тыныштығын, кереметін бұзып, қасиетке оқ атқан ана бейнесін ең соңында екі бірдей асылынан, қасиетінен айырылған сорлы зарлы ананы көріп, сен де ақ ұрасың деген екен. Олай болса, Аққулар ұйықтағанда поэмасының көрінісіне кезек берейік.
жауған жаңбырдың тамшысындай қалай біткен мына көл тау басына әлдилеп ақ төсінде бермей тыным ақ айдың ақ мүсінін тербейтұғын бұл көлге мылтық алған саятшы емес тірі жан аяқ басып келмейтұғын аққулар аман есен қайтқанынша суына жетім көлдің шөлдейтұғын суымен сырқаттарын емдейтұғын бала жатып төсекте күйіп жанып баласының ана отыр күйін бағып қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар миын қарып барады миын қарып. Ана күндіз тауып шал не деп кетті? Әлде өтірік әлде шын демеп кетті. Аққу менен баланы аластаңдар, деді дағы жайымен жөнеп кетті. Әй! Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға, неткен жансыз санасыз жаратылған. Анағы тауып шалдың айтқан сөзі, ұмытылып кетті ме санатыңнан? Апырай! Қалай барам, қалай барам? Атармын аққу құсты қалай ғана? Айдынның аққулар ұйықтағанда, өрге мал өзге шырша байлаған. Барлық қасиетке қарайлаған, оғатам қасиетке қалай ғана? Бармайым, бара алмайым, қалай бар? Жалғысылдан артық па жалған бәрі? Балам өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарын. Перзен сұрақ, несіне армандадың? Күрсін, онсыз сенің жанған бағың. Мұлдықта кел, ат тертте жалған бәрі. Аққулар, аққу мойын сүмбе қанат, алаңсыз тарануда күнге қарап, айдынның еркелері білмей тұрмын, етермін тағдырынды кімге аманат. Шошымай шожан өскен батырларын, ана тұрған шышаға жақындады, көзі түскен бейбағын топ аққуға, білмей қалды мылтықтың атылғанын. Ию, қию, көл маңы астан кестен, жерін алып таулап астан көшкен, жаңғырығып жар салып жартастан тұр, жетім көлдің қайғысын бастан кешкен. Тау жаңғыртып тамаша құс түнәні, қош айтысып көлменен ұшты бәрі, көл үстінде көлбендеп жаралы аққу, ұша алмайды, ұшпақ боп күш олады. Жетім көлдің басында жылқы жатқан, дөңге шығып қарт тұрған жылқы баққан. Апырай, ол кім болды таңсәрде, көргенсіз көл басында мылтқатқан, құстарын зәрет құтын шырқатқан, неғылған, қанып безер құлғатқан. Ей, кімсің, тіресің бе, жаным бар ма? Аққуды неге атасың, арым бар ма? Тастағын қаруыңды келгін бері кеудеңде жаным бар да. Мұны күндіз тауып шал керіп кетті. Әлде өтірік, әлде шын демеп кетті. Аққу менен баланы аластаңдар, деді дағы жайымен жөнеп кетті. Ей, балам, болмады ғой, қасиет кетті көлден сорлады ғой. Тәуіптің айтқанының бәрі өтірік, атқа мін, алғай, олжан ғой. Мін атқа, қайт алға, тағат қылда, білмеймін, сор аттым ба, бағаттым ба. Кезенерде аққуға арым жасап, тым болмаса саусағынды қанаттым ба. Жоқ, әлек болып барпаласым сор қайғымен. Жоқ ата, жасамадым ондайды мен. Жасымнан естігенім батын еді. Әйтеуір, аққу атқан оңбайды деп. Солай, аманат бір құдайға, қайдағы түседі құрғыр ойға. Күн бе, түс бе, әйтеуір таласуда, өліменен тірінің арасында, өліп жатқан ұлына қарасында, қалсын ана жетім көл жағасында. Жоқ! Өліменен тірінің арасында. Жоқ! Қасиет! Сұрымның қалыңдығы шашымдай мен қасиет. Кешіре гөр, жаратқанымай кешіре гөр. О, қасиет! Қасірет! Орнында екен жетім көл жоғалмапты,
оттаймапты немесе тола алмапты, жағалауын жауыпты жасыл жалбыз, қасиетті аққулар оралмапты. Қошемет көрсетіп қояйық. Авторлар Альмира және Нұрайлым, ана рөлінде Керейбаева Дария, әке рөлінде Мелдебек Жұбаныш, жылқышы жүгі ата Абзал Ерасыл, аққуды меймелегендер Үнжу Дария Латифа Зере. Қошеметтеп қояйық. Жүрегінің төріне сыйдыра білген мұзбалақ ақын Мұқағалидың том-том өлеңдерін бір кеште оқып бітіре алмасымыз айқын. Алайда тағы бір шама өлеңдерін қызыға, сүйсіне оқыған, жаттаған оқушыларымызға кезек берейік. Ортада 7-ші Б сыныбының оқушылары Данара, Үнжу, Қымбат, Батырхан, Санат, Нұрасыл, Айғаным, Гүлсезім қарсы алыңыздар. Дәрігерме, керегі жоқ, керегі жоқ, керегі жоқ. Иненің де керегі жоқ дәрінің. Кетсем егер пленканың үзілген бір әнімен, қалсам егер қара жердің жалғыз сүйір дәнімін. Дәрігерім рахмет, мен әзірге өлмеймін, кешіре гөр. Жүрегімді пышағына бермеймін. Әуре болмай босат мені, енді алдынан келмеймін. Керегі жоқ, пышақтауға көнбеймін. Қорықпаймын пышақтан да, қорықпаймын инеден. Ине түгіл бұл жүректегі найзадаға түйреген. Құпиямды көресің ғой, мен сондықтан именем. Кешір мені, кетем ертең үйге мен. Жапырақ жүрек жасқайын, жанымды айыр бастайын. Сен адам бола бастасан, мен қайын бола бастайын. Келсемісің жасқайын. Көрінер мүмкін күнге ерсі, өмірімді маған бір берші. Түрпілең мына дүниені қайын көзімен бір көрші. Қайын бол менде бағайын, орманнан орным табайын. Беймәлі мына өмірге қайын көзімен қарайын. Сен дағы жерден нәр алдың, мен дағы жерден нәр алдым. Біреуден сен де жаралдың, біреуден мен де жаралдым. Тілі жоқ жансыз қайынсың, айырмашылығым адамның. Сондықтан ұзақ жасарсың, құрдасы келер заманның. Бар жоғы менде бір жүрек, ол өлсе мәңгі кеткенім. Сендегі семсе мың жүрек, келгенде жасыл көктемін. Тірілер қайта дүркіреп, бар жоғы менде бір жүрек, берікті жүрек сағанның. Сондықтан ұзақ жасарсың, құрдасы келер заманның. Жапырақ жүрек жасқайын, жанымды айыр бастайын. Адам боп тұрсам қасқайып, қайын боп тұрсам қасқайып. Келсемісің жасқайын, тәуекел айыр бастайық. Өмірге өмір жалғасып, адамыз жерге жармасып. Бірде адам, бірде қайын боп, сүрейік өмір алмасып. Шешем, сен бақыттысың, жыламағын. Жайтып жатқанда да құламадың. Тәңіреңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын. Таусылып өз-өзіңді шашырмағын, байырғы берекенді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепіл тот басып тоз басыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазсам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер, құба тағдай берген бесігімді. Көрер едің ақылым ба жоқпын ба, білер едің шалымын ба жоқпын ба. Кектен дүнге хан жәңгір жоқпын да, кектен едің Махамбетті жоқпын да. Түсінер ең есім бе әлдерім бе, байқар едің артықпын ба кемім бе. Мен Спартак бола алмадым ешара, сені өзім Цезарь болып көрдім бе. Сырым да осы, жырым да осы алдында, байқашыр бықсыдың ба жынында. Махаңдар жоқ, махаңдар сарқы, Мұқағали Мақатай барында. Қазынам бар, бірге бесем бе екен, передау бермесем, бесем бөтен. Бар байықты қойныма тығып алып, әдемнақ қондардай өсем бе екен. Қазынам бар, бірге қисам бе екен, жидау қимасам, қисам бөтен. Әдемнақ даудай бар байықты, бір өзіме деніп жисам бе екен. Қазынам бар, тәуекел сатсам бе екен, өзімдікін өзгеге сатсам бөтен. Әлде мына таулардай бүркеніп ап, бүк
түсіп теріс қарап жатсам бекен. Қазынам бар, қисапсыз шектеледі, қызғанады, біреулер жек көреді. Бермеймін де сатпаймын, көрсетпеймін, алам десең алдымен зерттеймін. Қалқам, мен ер ұмытып өшкенде мен, есенинмін демедім ешкімге мен. Қазақтың қара өлеңі құдіретім, онда бір сұмдық сыр бар естілмеген. Жат жерді жастанғанда жазатайым, қанымен жазды мүмкін ағатайым. Қасиетіңнен қара өлең айналайын, қазақтың дәл өзіндей қарапайым. Түзу тілінген таспадайым, қамшы өремін таспадан басқа дайым. Қаламасам қамшымды аулақ жүргін, қара шүйдің есігін ашпағайын. Түзу жыртылған аңыздайын, аңызыма неге нәр тамызбайын. Қара өлеңі қазақтың қаза болса, қара көзден неге қан ағызбайын. Іздеп аздық менің де бар өнерім, будан жасап бидаймен тар егемін. Қазан миым бәрінде қайнатады, дара қойып қазақтың қара өлеңін. Ақынмын деп қалай мен айта аламын, халқымның өз айтқанын қайталадым. Күпігеген қазақтың қара өлеңін, шекпен жауып өзіне қайтарамын. Қазақ жері. Бай, келін еткен жер, батырлар дүрілдеп өткен жер, тұлпарлар дүріліп төккен жер, ашықтар бір-бірін өпкен жер, сарылып сал сері кеткен жер, бас иіп иіскеп топырағын, тағзым жасамай өтпеңдер. Мына өлке, мына аймақ бұл маңда, құлшылық етемін тұрғанға, құлшылық етемін құмдарға, тағзым жасаймын қырларға, шүкірлік етемін қашанда, осы бір отанда тұрғанға. Жазы бар, жалынымен жандырған, қысы бар, аязға қандырған, көктемі балауса балдырған, ал күзі алып бірақ қырман. Ақтаннен ақ нөсер жаудырған, күреңнен жаңалған таңдардан, көлденен көлбеге көкжиек, қыранның қанатын талдырған, қырына еріксіз қондырған. Қошемет көрсетіп қояйық. Сөзіне жазылған тағы бір керемет әнге кезек берейік. Туған өлке әні. Орындайтын сыныбымыздың ару қызы Исмағұл Толғанай. Қарсы алыңыздар. Таныс өлке,
Мұқағали Мақатаев 1949 жылы Лашын апамызбен отбасын құрды. Дүниеге Алмагүл, Шолпан атты 2 қыз, Айбар, Жұлдыз атты ұлдары келді. Алмайгүл есімді қызы 10 жасында қазаға ұшырап, өмірден озады. Сол кездерде Мұқағали атамыздың қабырғасы қайысып, қатты қайғырады. Біраз өлеңдері қызына деген сағынышын, қимастығын қайғыра жырлайды. Қызы Майгүлге арналған жыр жолдарына кезек берейік. Ортада сыныбымыздың ару қыздары Қымбат Нұрайлым. Қарсы алыңыздар. Қалақта едің, қабірінде қалақ тұр. Туғаныңды, өлгеніңді санап құр. Сенің аңқау құлағындай қалқиып, қыр басынан қала жаққа қарап тұр. Қызым менің, гүлім менің аяулым, жатыр молан жотасындай қоянның. Құлпытастың құны маған 5 тиын, бірақ таспен қалай жаншып қоярмын. Қойман ботам, керегіне көк тастың, қыста ақар, жазда шалғын шөп бассын. Өзің келген май айында ақ нөсер, ағыл тегіл бізбен бірге жоқтасын. Керегі жоқ көк тастың, бұлданба жүрек бұлданба, жиылып досың тұрғанда. Жиырып сені жентектер, жұмысқа қайғы мұң барма. Бұлданба жүрек бұлданба, қызығы тайып қыз өлген, жалғыз ақ сен бе мұңбанда. Қыс қайтып өткен келгенде, қызғалдақ өсер қырларда. Өкініш айтып өткенге, бұлданба жүрек бұлданба. Сары алтын дейді сәбіріс, тепкілей берме өкпемді. Қыз деген құрғыр сағыныш, сағынтушың кеткенді. Бұлданба жүрек бұлданба. Тағы да Майгүлге. Қаттем сенің құтылам елесіңнен, отырасың қасыма келесіңде. Сен өлгенсің жаным ау, мен тірімін. Мен тірімін көресің бе? Көнген жаным жазаға, қазаға да. Өкпелемен сен енді жазалама. Шын болса табысармыз ақыретте, әзірше жаныммен мазалама. Мен деген тірі жанмын, сен елессің. Білесің ғой өлтірген мен емеспін. Мен үшін артық емес сенің ешкім. Бірақ та сен елессің. Араша тұралады кім өлімге? Жата бер мені күтіп түнегіңде. Әзірше тірі жүрсем бұл өмірде, сенің орның оңаша жүрегімде. Майгүлім, гүлім менің, көгім менің, жүрегін қияр дейсің өлімге кім? Сен менің жүрегімең деген менен, елессің енді маған көрінбеген. Бір күні, бір жылдары, бір заманда, уақыт қуатымды ұрлағанда, шабыттың ақ бастауы құрағанда, шынымен қалам алып жүр жазам ба? Жүректе от, ойда жасың қалмағанда, тағы да жүр жазам деп қарманам ба? О мұза, мәңгі жастық қайран досым, қай күні ауыр екен сайран досым. Поэзия жастық қой жалын ұшқан, жас күнінде жазғаныңдай қайдан болсын? О жастық, сен өлгенде мен өлемін, сенсіз ме қиылғандай бөренемін. Көнермін, білемін, көнермін, көгере бер мәңгілік сен өлеңім. Жырсыз менің өмірге не керегім, жырдан басқа жұртыма не беремін. Ал енді Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған Нұрғиса Тілендиевтің әні «Саржайлау» орындайтын 7-ші Б сыныбы хор.
Рахмет, қошемет көрсетіп қояйық. Тамаша өнерлеріңіз өрге жүзсін. Бүгінгі кеш қонақтары, сіздерге көп-көп рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Бәрімізге аян ақиқ ақын Мұқағали Мақатаевтың жыр шумақтары бір кеште айтылып бітпесі анық. Бүгін кішкене болса да бір тамшысына саяхат жасап, сіздерге де көрсетіп, өлеңдерін бүгінгі балалардың еңбегін көрсеткіміз келді мақсат. Бүгінгі мақсатымызға жеттік деген ойдамын. Құрметті шәкірттерім, 7-ші Б сыныбының оқушылары, сіздерге көп-көп алғыс айтам. Алда болашақта алар асуларыңыз биік болсын, ешқашан қанаттарыңыз қағылмасын, әрдайым тек биіктен көрініңіздер. Бүгінгі кешімізді қорытындылап, осы шәкірттерімізге ақ тілегін білдіргісі келіп, Сәле апай келіп отыр екен, өзіңізге сөз кезегі. Балаларды ортаға шығарсаңыз болады. Ортаға тұрыңыздаршы, балалар. Я? Жаңа хорға тұрдыңыздар ғой, солай тұра отырыңыздар. Жоқ, тұра берсін. Я? Құрметті бүгінгі кештің куәгерлері деп айтсақ болады, 7-ші Б сынып оқушылары және пән мұғалімі Жанар Манатқызы, сіздерге ұйымдастырып отырған іс-шараларыңызға алғыс білдіреміз. Шынымен де өте жоғары деңгейде ұйымдастырған, көріністі де қойып жатсыздар, жыр әнін орталыға салып, өздеріңіздің құрбы құрдастарыңызға паш етіп жатсыздар. Өз өнерлеріңіз өрге жүрсін. Осы алған беттеріңізден қайтпаңыздар. Қазақтың тәлім тәрбиесіне, ұлттық құндылықтарына, адамгершілікке тәрбиелейтін Мұқағали жырларының біздің өмірімізде алатын орны өте жоғары.
сондықтан да осы поэзияны бүгін оқып жатсыздар. Бұл енді сіздердің бір күнгі кешке ғана емес, өмірлік қызығушылықтарыңызға ұласады деген сенімдеміз. Барлықтарыңызға мынау бүгінгі кеште кеп өз өнерін ортаға салып жатқан Інжу, саған ерекше алғысым шексіз. Өнерің өрге жүзсін. Әрқашан өзі бірінші сыныптан бастап осындай өнерін ортаға салып, республика деңгейінде жүлделі орындарға ие болып жатқан шәкірттеріміздің бірісің. Алла тағала тіл көзден сақтап, әрқашанда биік шыңдардан көріне бер. Тек сіздердің осы жақсы жаңалықтарыңызды естуден шаршамайық. Сондықтан ерекше алғысымыз, ортаға шықсаң болады. Мынау бүгін көп адамға өзіңнің өнерімен ой салдың деген үміттеміз, иә? Балалар, біздің талантты шәкірттеріміз көп. Сол талантты шәкірттеріміздің бірі міне өздеріңіздің алдыларыңызда тұрған, біреуіңізге сіңілі, біреуіңізге қарындас Інжуді барлықтарыңызға үлгі еткім келеді. Поэзия әлемі ол адамның жанына жігер беретін, иә? Адамның өмірге деген құлшынысын арттыратын әлем. Сондықтан осы әлемнен сусындай беріңіздер. Барлықтарыңызға өмірде де, білімде де сәттілік. Осы бүгінгі кешті әрлеп, бүкіл жағынан ат салысып, бірақ ата алмай қалатын Әділбек ағайға ерекше қошемет көрсетіп қойсаңыз. Енді бүгінгі іс-шарамыз өте жоғары деңгейде өтті, Жанар апай. Бұдан да жоғары деңгейде өтеді деген сенімдеміз. Мен өзі қай кезде болмаса осы Мұқағалидың жырларына кеш өткізбейміз деп апайларды нете беретін едім. Шынымен, бұл біздің ұлт екенімізді, біздің тіліміздің қаншалықты бай екен, біздің мәдениетіміздің қаншалықты жоғары екенін көрсететін кештердің бірі болды. Барлықтарыңызға алғысымыз шексіз. Көрермен көп, әрине мынандай көрермендерді көбірек тарту керек еді. Осындай жақсы нәрсе көрмекке дейді ғой, осы іс-шараны көп адамдарға көрсету керек еді. Сондықтан да рахмет сіздерге. Сізге де көп рахмет. Жалпы Мұқағали 1976 жылдары ауруханада біраз жатқанын бәрімізге мәлім ғой. Сол кездерде көп естеліктерде айтады, мен осы кешті өткізбес бұрын көп іздендім, зерттеп оқыдым. Тіпті бір күнде 12-15 өлең шығарған күні болған екен. Сонда қайтыс болғанына дейін 1976 жылы 27 наурызда дүниеден өткенге дейін том-том 2 үлкен қалың кітапқа сиятындай өлеңдер жазып кеткен екен. Сонда барлық зерттеушілердің таң қалатыны, бір күнде 12-15 өлеңді жазғанда бір-біріне ұйқастары да, сөздері де мүлдем келмейді, басқаша, жаңаша шығарғандығы бұл ақынның нағыз таланттығы деп баға берсек те болады, Жақсы, ары қарай бүгінгі кешімізде қонақ болып отырған қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының меңгерушісі Ахметова Ләззат апайға сөз кезегін берейік. Құрметті оқушылар, бүгінгі кештерінде айтып жатыр, және апайларында көрген көрермендер де айтып жатыр. Керемет кеш болды. Қанаттарың талмай, шығармашылықтарың шыңдалып, сыныптарың жоғарылаған сайын жоғарғы өнерден көріне береді деп үлкен сіздерге сенім артамыз. Керемет, тамаша кеш болды. Ал біздің қазақ тілі мен әдебиет апталығы бүгін мәресіне жетіп, өзінің жабылу салтанатын өткізгелі тұр. Бізде осы 10 күндікте сайыста болды, әртүрлі ашық сабақтар болды, өздеріңіз оған куә болдыңыздар. Ашылуының өзі бізде тірі коридормен басталып, салтанатты кешпен аяқталып жатыр. Енді марапаттау сәтіне сөз берейік. Бізде TEDx алаңында өзінің үздік спикер болған оқушыларды марапаттайық. Сали апайды ортаға шақырамыз. Әбдіғалиева Айым 10-шы сынып оқушысы. Барма
10-шы сынып оқушысы. Әбілтаева Нұрдана 10-шы сынып оқушысы. Олжатай Ұлданай 10-шы сынып оқушысы. Азамат қызы Айдана 10-шы сынып оқушысы. Шарапхан Қуаныш 10-шы сынып оқушысы. Үздік спикер. Қайлан Жанел 10-шы сынып оқушысы. Исаева Жания 10-шы сынып оқушысы. Енді осы билердің сөзі нақылдың көзі 10 күндік аясында адамдық борышын мәнерлеп оқу сайысы болды. Бізде шәкәр мұқуларынан талаптан бала мирас, кеңес мирас бар ма? Молдақасым Бақытжан 7-шы сынып оқушысы. 5-шы сынып оқушысы Аксей бар ма? 6-шы сынып оқушысы Ноянұлы Бибарыс. Серік қызы Сымбат. Бақтияр қызы Каусар. 7-шы сынып оқушысы Диана. Бар ма? Дәулет Айымхан. Аманбек Абзал. Айбат Аруай. Қошеметтеріңізге рахмет. Осы белсенді қатысқан оқушылар мен ұстаздарға көп рахмет айтамыз. Марапатталған оқушыларға қанаттарыңыз талмасын, тек биіктен көріңіздер. Көп рахмет. Мынау бүгінгі 7-ші Б сыныбында өткізілген ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың кешіне арналған мерекелік шара бізге өте бір толғанысты, тебіреністі өтті. Біріншіден балаларымыздың бір жас болса да есейгенін көрдік. Екіншіден осы ақиық ақынның заңғар тұлғаның шығармашылық кешінде балаларымыздың еркіндігі, қай жанрда болсын, мейлі ол поэзияда болсын, ол көркем әдебиетте болсын, ол тіптен драмада болсын, балаларымыз өте бір белсенділігін танытты. Осы жағдайға жеткізіп, осындай үлкен мерекелік шараны дайындаған бірінші Жанар Манатқызына алғысымыз шексіз. Шәкіртсіз ұстаз тұл дейді. Ұстаздың өстіп дайындап жатқан шәкірттерінің талапшылдығын, олардың сондай бір биік шыңнан көрінетініне жұмыс жасап жатқан біз ұстазымызға алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі кешіміз біздің өте үлкен дәрежеде, жоғары деңгейде өтті. Бұған біз қуаныштымыз. Және сонымен бірге біздің мына қазақ тілі апталығына қосқан үлестері үшін балаларға алғысымыз шексіз. Осы орайда күні ертең келетін 1 наурыз алғыс айту күнінде сынып жетекшіміз Жанар Манатқызына үлкен алғысымызды білдіреміз. Әр уақытта осындай шығармашылықтың шыңынан көріне берсін демекпіз. Мен бүгінгі кешке өте риза болып отырмын. Бүгінгі кеш жаңағы ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың шығармашылығына арналды. Мен осы сыныпта немерем Абзал Ерасыл оқиды. Мен соның ата-анасы ретінде осы кешке келіп, осы балалардың өткізген концерттеріне, оқыған өлеңдеріне, қойған қойылымдарына өтеден риза болып отырмын. Өзімнің алғысымды айтамын. Әсіресе осы сыныптың жетекшісі, ұйытқысы болып жүрген Жанат Манатқызына айтар алғысым шексіз. Және де осы 7-ші Б сынып оқушыларына, қыздарына, олардың ұйымдастырып отқан ата-аналарына, атсалысып жүрген барлықтарына айтар алғысым шексіз.
көптен көп рахмет. Бүгінгі поэзиялық кеш өте жоғары деңгейде өтті. Барығына рахмет, сау болыңыздар.